Қазақстанда әскерлік туризмді дамыту мәселелері Мәскеуде талқыланды. Қазақстан елшілігінің қолдауымен өткізілген шараға еліміздің және Ресейдің ту компаниялардың өкілдері қатысты. Соңғы жылдар әскер туризм әлемде кеңінен дамып келеді. Қаржы дағдарысына және өзге де шектеулерге байланысты ресейлік көптеген компаниялар туризм нарығында жаңа мүмкіндіктерді іздестіруде. Қалыптасқан экономикалық мәселелерді тиімді пайдалану арқылы елімізде әскер туризмді дамытуға мүмкіндіктер бар деп санайды мамандар. Әсіресе Ресейдің ірі корпорацияларына қажетті іс-шараларды өткізуге Астана мен Алматы қалаларындағы әлемдік талаптарға жауап беретін заманауи алаңдарды ұсынуға болады. Жалпы Мәскеуде өткен кездесуі барысында отандық туристік компаниялар ресейлік әріптестерге Қазақстанның мүмкіндіктерін кеңінен таныстырды. Енді іскер туризмді туралы айтып кетсек, бүгінгі күні біздің Астанада жақсы-жақсы орындар бар ғой іскер туризмге көрсетуге. Мүмкіндіктер өте үлкенді. Жана отельдер бар, жана орындар бар, сол себепте Россия Федерациясының турист саласында жұмыс істеп жатқан компанияларды шақырып, біздің Қазақстанымыздың, өзіміздің еліміздің, жеріміздің туристік мүмкіндіктерін көрсетіп жатырмыз. Қазақстанның мүмкіндіктерін көріп таңғалды. Қазақстанда халықаралық әлемге белгілі отельдер жүйесі кеңінен тараған екен. Біздің клиенттерді дәл осындай заманауи талаптарға сәйкес келетін қонақ үйлер қызықтырады. Сондай-ақ тарихы бай, табиғаты әсем елде туризмнің әртүрлі салаларын дамытуға болады. Аталған кездесу Ресей мен Қазақстанның арасындағы туризм саласындағы қарым-қатынастардың дамуына серпін бермек.